kapa sikeyim. Kaza koyun! Koyun kaza! Саламатсыздар, Сүмбет Қазақтың ақпарат агенттігі YouTube арнасының көрермендері. Бүгін 1 мамыр, бұл Алматы қаласындағы Корги паркінің алды. Бүгін осында өзінің наразылықтарын әсіресе мынау Қытайдың визасыз кіруіне қарсы қарсылығын білдіріп келген азаматтарды жаңа бір 10 шақтысын күштеп автозака басып алып кетті. Қалған мында орындықта отырған адамдардың барлығына бұл жерге отыруға болмайды, тұрыңдар деп күш көрсетіп жатыр. Бүгін 1 мамыр қазақ халқы халықтарының бірлігі ынтымақтастық күні дейді. Бірақ та мынандай басымызда қайғы, мынандай әлеуметтік проблемалар болып жатқан кезде мен мынандай бірлік күні, ынтымақтастық күні деп айта алмаймын. Мен қаңтарда қаза тапқандарды қолдаймын, қаза тапқандардың отбасының бірімін. Қалың елім, қазағым, қайран жұртым, ұстарасыз аузыңа түстауым ұртың, жақсы менен жаманды айырмадың, бірі қан, бірі май боп, екі ұртың деп Абай атам айтқандай, қазақ халқы не боп барамыз, қандай күйге көшіп барамыз. Ажаға айтып атыр я, ағамыз міне, аққу көлсіз, көл, аққу құссыз көл жетім дейді, басшысыз ел жетім дейді, біз басшымыз жоқ, бізді тыңдайтын құлақ жоқ, жетім елміз. Көрінгенге қарап жалтақтап жүрміз. Қазір мына қаңтар оқиғасын көп ретте жауып жатыр. Мынау не сұмдық? Менің қаза тапты інім, мен Тастанбекова Шынар Абайхан. Алматы қаласы әкімдігінің өкілі Дастан Шерихан келесін хабарлаймын. Бүгінгі жиын заңсыз болып табылады. Заңсыз митинг. Қазақстан Республикасы бейбіт жиналыстарды ұйымдастыру және заң талаптарына сәйкес хабарлама қалдыру керек болып тұрған. Алайда сіздер тараптардан ешқандай хабарлама келіп түскен жоқ. Сондықтан да заңсыз митингін дереу тоқтатып, қарауды талап етемін. Заңсыз митингке қатысушылар мен ұйымдастырушыларға әкімшілік және қылмыстық жауапкершілік қарастырылғанын хабарлаймын. Мен қашан айтамыз сонда? Ал енді мынау эфирде ма? Эфирде болсын. Ағаң қасында тұр. Бізде заң жоқ. Айтыңдар, құрма. Ал енді құрметті қазақтар, қайшан енді айтамыз бұны. Біз бұл жерде жаман сөз айтып атқан жоқпыз. Ешқандай анау бас бұзарлыққа шақырып атқан жоқпыз. Сонда қашан айтамыз? Ешкім бізді тыңлап атқан жоқ. Не қып тыңламайды? Сол әкім не істейді? Құрметті азаматтар, саламатсыз ба? Мен Алматы қаласы прокуратурасының өкілі Бауыржан Тұрлиев. Сіздердің іс әрекетіңіз заңсыз болып танылады. Заң талаптарына сәйкес осындай іс шараны өткізу үшін тиісті талаптар көзделген заңда. Және оны бұзған үшін әкімшілік және қылмыстық жауапкершілік көзделген. Осы себептен заңды сақтап, құрметті азаматтар, қарауларыңызды сұраймыз. Егер де талаптар орындалмаған жағдайда полиция қызметкерлері тиісті шара қолдануға мәжбүр болады. Бізде қайдағы демократия? Бізде полицейский режим. Тоқаевқа заңды ма? Қалай? Бәрі жалған. Мыналардың бәрі бірге халық жауы деп мен айттым. Қазір апарып қамаса қамай берсін, мен қорықпаймын. Қамай беріңдер шеттерінен. Қалшан айтамыз сонда халықтың мұң мұқтажын кім айтады? Біз айтамыз, қарапайым халыққа кім айтады? Біз айтамыз. Біз айтуымыз керек. Бәрін айттым мен. Бәрін қарсымыз. Қарсымыз. Қытайдың кіруіне қарсымыз. Қытайдың кіруіне қарсымыз. Қарсымыз. Қытай экспансиясына қарсымыз. Қарсымыз. Қазақстан ОДК-дан шықты. Тоқаевтың политикасына Путинге неткен Украинаны жақтаймыз біз. Да здравствует Украина дейміз. Слава Украине! Біздің айнала мәселе көбейіп кетті. Бірақ сонда да бауырлас мемлекет Украинаны біз қолдаймыз. Бірақ біздің Тоқаев жанда кісілердің кім сол Украинаға қарсы мынау Путинге көмектесіп жатқандар. Елінің аузынан, халықтың аузынан жырып алып жатыр. Жырып.
Al, kanandır ben, kanandır, al. Naftazak. Kızlağaçlı bir iki yüzü var. Özüm para, ustaman ver. Ustaman ver, özüm para. Süre be. İyi güçlüyüm ustadınızdan. Sındır alasınız mı? Kesiniz polis departmanı hizmetçileri. Dur. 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 Мен просто квартирада тұр. Жұмысты как проклят істейді, аламайды. Кім мына өтірікші журналистер үшін, солар үшін. Жетеді болды, басқа айтпаймын. Мен вообще сенбеймін Тоқаевқа да, журналистерге да, бұл мемлекетке де. Бұл мемлекет емес, бір орыстың астындағы, орыстың құлдары. Біз де орыстың құлы боламыз жақында. Білдіңіздер ме? Ол өтірік емес. Бір журналист шынды айтпайды. Потому что олар қорқақтар бәрі. Бәрі қорқат. Қорққаннан кейін әлі қорқатын адамдарды алып кетіп атып, и ол өтірік емес. Ага, посол кайтып. Йо, мен отырып, бенім ауырып отыр. Бенім жазбалайды. Мысалы, скоро шақырды, ауырып, мен алып тұрсам. Сізге айтып тұрмын, жараңыз. Атың кім сенің? Балам, атың кім сенің? Асхат. Мына үстін үңдір өздің ұялмайсыңдар ма? Бізді сен жас жігітсің. Өзің ұялмайсың ба, бас істеріңе? Ha. Мынандай шенің бар. Енді сендер біреу айтқан екен деп, мында келесіңдер, өздерің бастарыңмен ойламайсыңдар ма кішкене? Сен іш отырған адамда нелерің бар? Ой, Аллай. Бір адамгершілік деген мол құрық қой, ит болып кеткенсің. Неге солай айтпайсыздар сіздер? Бастықтарыңызға неге айтпайсыздар? Біз жете алмаймыз оларға. Телефонмен звондау үшін бір күн отырсақ та ешкім телефонды алмайды. Бүкіл биліктің бәрі сондай. Бүкіл госорган қалалық телефонмен звондасаң ешкім алмайды телефонды. Сонда бұл не болғаны сонда? Сіздер халықтың ішінде емессіздер ме сонда?
Бул не деген маскара бул? Кандай биз халкы жетип Африканын эң деңгээли төмөн мамлекеттердин деңгээлине жетип отурмуз биз мына бостандык жайында. Бул не деген маскара бул? Мен мына аксамай мен осуну айтып отурмун. Атайы бүгүн келип отурмун ошол жерге деген болсо. Бир пикиримди айтып калайын. Мүмкүн мени тыңдар осындай сиздер кишилер болсо, бийликтин адамдары. Өткөнүн калгандарынын баары мына ишинде жүргөн адамдардын серүүндө жүргөн баарынын пикири бир жерден чыгады. Аны билесиздер, әлеуметтік жүйе деген окуйсуздар, көрөсүздөр баарын деген. Баары билесиздер. Муну неге бийлик көрмөйдү? Неге? Неге алар тагы да мына каңтарга, жаңа каңтарга неге чакырат алар деген? Қазақстанда жүрміз ғой, Қазақстанда отырамыз ғой, любой жерге отырамыз. Неге айтасыңдар ғой, түсінбеймін. Білмеймін. Сондай приказдар бар. Иә, сөйтіп отырмын ғой. Бир жасыл жилеткилер штурмда жүрүп, акыры сүйлөйт. Кадрле мырчы 15 адам калды деп айтып жатыр. Жалпы 15 адам. Бизге отурууга тыйым салынган ба? Кечириңиз. Құрметті көрермен, каналға жазылып, бейнені бөлісіп отырыңыздар. Сонымен бірге тәуелсіз журналистиканың дамуы үшін көмек көрсетіп, донат жіберіңіздер. Банк шоттарымызды бейне материалдың соңына және комментке қалдырдық.